Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Теслан кезет порталының кезекті математика сабағы. Сіздердің назарларыңызға мәтін есепті сынамыз 8-ші сынып алгебрасы бойынша. 2 килограмм күріш пен 3 килограмм ұнға 980 тенге төленді. Егер 1 килограмм күріш 1 килограмм ұнның 40 тенгеге қымбат болса, күріш пен ұнның килограммға алған бағасы қандай? Шешуіне келетін болсақ, біз x деп 1 килограмм күрішті аламыз. Y айналысы арқылы 1 килограмм ұнды белгілейміз. Есептің берілгені бойынша 2 килограмм күріш және 3 килограмм ұнға 980 тенге төленді. Яғни 2x қосылған 3y тең болады 980. Және есептің берілгені бойынша күріштің бағасы ұнның бағасынан 40 тенгеге қымбат. Яғни x тең болады y ұнның бағасына 40 тенге қосқанға, яғни одан 40 тенге қымбат. Табылған x-тің мәнін бірінші теңгеуге апарып қоямыз. x-тің орнына. Яғни 2 көбейтілген y қосылған 40, қосылған 3y тең болады 980. Бір айнымалыға байланысты теңге алдық. Осы жерден біз y-ті есептеуіміз керек. Ол үшін жақшаны ашамыз. 2y қосу 80, қосу 3y тең болады 980. Ұқсас айнымалыларды біліктіреміз. Яғни 2y қосылған 3y бізде 5y болады. 980, 80-ді оң жаққа шығарамыз. Оның таңбасы теріске айланады. 980 алынған 80, 5y тең болады 900-ге. y тең болады коэффициентке бөлеміз 900-ді. 900 бөлінген 5. Яғни y тең болады бізде 180. Енді x-тің мәнін есептейтін болсақ, бізде берілгені бойынша y-тің мәнінен 40 теңгеге арттық. Яғни 180 қосылған 40 тең болады 220. Яғни біздің жауабымыз не болады? 220-да 180 деген нәтиже алады екенбіз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Тестлен.кз порталымен бірге болыңыздар.